ақшаға келісіп түрмеге ұялы телефон кіргізген фельдшер мен медбике 3 жылға сотталды. Қос медициналық қызметкер тыйым салынған заттарды тарғапас ішіне алып кірген. Жалпы Алматы облысындағы түзету мекемелерінде өткен жылы сыбайлас жемқорлыққа жол берген 7 директор келді. Олардың жартысына сот үкімі шығарса, қалғандары бойынша процесс жүріп жатыр. Жадыра Омаржан баяндайды. Алматы облысына қарасты Ла 155-12 мекемесінде қаншама айымен күнін күзімен көктемін өз қолдарымен темір торға матаған 870 адам бар. Олардың 600-ге жуығы жеңілдетілген, ал 220-дан астамы қалыпты жағдайда жазасын өтеп жатыр. Демек, жақсы тәртібімен көзге түскендер жақындармен жиі кездесіп сәлемдеме алады. Бірақ түрмеге суық қару, ақша, бағалы заттар, алкогольді ішімдіктер, есірткі ойын картасын әкелуге болмайды. Мұнда тәртіп қатал. Полицейлер түрмеге келген сәлемдемені алдымен қолмен тексеріп шығады, кейін құрылғы арқылы қарайды. Сотталғандар туыстар алып өте алмаған заттарды ақысына келісіп түрме қызметкерлері арқылы алғысы келеді. Басты сұрайтындары ұялы телефон екен. Былтыр Алматы облысына қарайтын 6 түрмеде 7 сыбайлас жемқорлық дерегі тіркелді. Олардың басым бөлігі белгілі бір соммаға келісіп сырттан телефон кіргізбек болған. Разъяснение антикоррупционного законодательства для личного состава. Түзету мекемесінде сыбайлас жемқорлықты дер кезінде анықтау қиынға соғады, себебі сотталғандар бас пайдасын ойлап сыр білдірмейді. Дегенмен былтыр біз 6 деректі өзіміз анықтадық. Бүгін ұлттық ұланның әскерилерін, полицейлерді жинап жиын өткіздік. Басты мақсатымыз түрмеде жемқорлыққа жол бермеу. Қазір мұндай шараларда жиі өткізіп жүрміз. Ал Алматы облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаменті сотталғандардың жағдайына қарап тыңдайтын құлақ бар дейді. Мұнда жасақ басшысы. Түрме әкімшілігі тіпті арнай прокурор да қарастырылған. Олар күн сайын жазасын өтеп жүргендерді қабылдайды. Бет жүзін жасыруды сұраған 29 жастағы Юнушжан оқыста адам өлтірген. 17 жылға сотталған ол қандай қиын жағдай болса да жазасын өтеу міндетім деп санайды. Бірақ мұнда барлығының құқығы тапталмайды деп отыр. Әкімшілікке айтқанда енді әкімшілік маған ешқандай несі жоқ енді. Мен де ешқандай оларға нем жоқ, олар мені отыр десе отырамын, тұр десе тұрам болды. Мен ол мен міндеттімін оны орындауға. Мен жазамды өтеп отқан сотталғанмын. Тұрғаныма мен 10 жылдың ішінде мен әкімшілікке енді үйтіп бір жаман немді айтып көрген емес, мен маған былай болып қалды, мен сіздерге арыз жазамын, сіз мынандай енді дұрыс жағынан всегда енді бастықта жасақ бастығы бар, жасақ бастығы болмаса мекеменің бастығы бар енді. Биыл Алматы облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаментінің құрамы 70%-ға жаңарған. Былтыр теріс себептермен 20 адам жұмыстан кетсе, 20-сы өз еркімен қызметтен бас тартыпты. Ал 30 шақты полицей жасы ұлғайғандықтан зейнетке шыққан. Сондықтан жаңа құрамға сыбайлас жемқорлыққа тойтарыс беруді үйрету маңызды дейді басшылық. Жадыра Омаржан, Ялқынжан Ашымжанов, Алматы телеарнасы.